Жүгір, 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 артынан номерін жаттап алсақ болды. Сәлем, достар! Біздің каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін сіздердің ең жақсы көретін видеоларыңыздың бірі қазір Лапкаларға распаковка. Лапкилерге распаковка жасайтын боламыз. Біз біраз лапкилерді алып келдік, қазір солардың барлығын ашып көретін боламыз. В общем, қазір сіздерге лапкилердің түрін көрсететін боламыз және оларды жуамыз, жыртамыз, кесеміз, иә, түрлі түрлі сіздерге эксперименттер жасайтын боламыз біз, Ақбота екеуміз. Видеоның соңына дейін қарап, бізбен бірге болыңыздар, видео өте қызықты болады. Ал біз, Ақбота, неден бастаймыз? Қараңыздар, біздің лапкамыз мынаның арасында ойыншық болып қалған ғой. Иә, мынау ойыншық сияқты лапки, кішкентай. Мынау уже кіріп кеткен, мына бірінші алған лапкилері ғой. Бүгін тағы Ана біраз қолдан жасалған лапки. Ақбота қолдан жасаған лапки мынау. И сосын Мынандай қатты екен мына. Сквиш, қайсысы сквиш, біреу бар еді ғой. Қараңыздар, мынаның түрі деген қорқынышты екен. Мына лапкидің түрі, қараңыздар, мына жерлер. Мышшаң, бірақ жұмсақ бірақ. Мышшаң, жұмсақ та, бірақ сквиш. Бірақ түрі қорқынышты екен. Ақботаға ұнады, ала салды, иә. Мынау да сквиш болса керек, өйткені өте не. Ашып көрейік та бұлардың бәрін, иә. Ашып көрейік те. Аха, ашып көрейік шетінен. Мынау да әдемі екен, қараңыздаршы, күшті. Қырқамыз қазір. Иә. Мә, қызық видео болайын деп тұр ғой, иә, Ботанай? Иә, қызық болайын деп тұр. Көрейік, кәне. Күшті қылып жасапты, иә, мынаны. Кән, қолға жабыса ма? Жұмсақ қой мынау. Жұмсақ, иә. Күшті, мама. Ұстап Жұмсақ, иә, кәне. көрсеңші. А, мынау сквиш екен, Ақбота, қара. Жұмсақ. Өте, өте жұмсақ. Біз жеп жүрген Орео бар ғой, соның стилінде жасапты. Қарашы, мә, мына жеп қойғың келеді ғой. Мына не, Ақбота, иә? Мынау күшті екен, иә, Ақбота? Сегіз, тоғыз лапки алған. Қалғандары екен? Білмеймін. Әлиханға берген едім. Машинадан түсерде бердің ба Әлиханға? Иә, Пакет алып бердің ба? тастадым. Пакет бердің ғой, иә, қолына. Мүмкін, жартысы сода. Достар, біз әр магазинге барып, осы лапкилерді тердік та, түр түрін, әдемі әдемі түрлерін. Әр пакетте болған бұлардың барлығы. По моему, Әлиханда қалып қойды сол ше, иә, Ақбота? Иә. Қаяқта деп сұрап келе қойшы. Достар, қазір Әлихан лапкилерді берсе, барлығына сіздерге раз қой. Жоқ, орында. Ол кухняда отырған тұғын, Ақбота, сабақ орындап. Қайға кетеді ол? Жоқ. Шынымен? Жоқ. Мына жаққа кетіп қалды. Ана бөлменің бәрін қарап шық, қайға кетеді ол? Үйде тұғын еді ғой. Бағана бірге келдік барлығымыз. Әлихан, тығылма. Тығыл. Тығылсаң, лапки көрсетпеймін. Жоқ па, барлығын қарап шық енді, мүмкін емес ол. Қайда кетеді? А, атаң бөлмесінде жоқ ол. Қараңыз. Өлі, мына жақта Орында сабақ сабақ орындап отқан еді. Сабақ оқып отқан ғой. Қайда кетті? Қай жақта іздейміз енді, Ақбота? Білмеймін. А, тоқта, мына бөлменің бәрін көріп шықты, иә. Ваннаны көрші, бар, тез, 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 ванна, туалет көрші. Ей, туалетті көр, мүмкін, туалетке кіріп кетті ол. По моему, туалетте отыратын еді ғой ол ұзағынан. Жоқ. Жоқ па? Точно? Жоқ. А, кейін онда сыртты іздеп көрейік. Мында, мында Әлихан іздеп шығып жатыр ау деймін. Мына іздеп келе жатыр. Мынаға тығыл, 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 мына бұрышқа тұр, мына бұрышқа. Ішіне тығылып тұрайық. Осы жерге кірсе не істейміз? Есікті жауып қояйық. Тыныш. Тыныш. Достар, біз далаға шықтық. Енді қай жақты іздейміз? Жүр. Жүр, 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 жүр. Ол дала. Қаяқтарда жүр? Қалай ол далаға шығып кетеді, мен түсініп тұрған жоқпын. Әлихан жоқ деп кетті. Жоқ қой ояқта. Әлихан! Әлихан. Айғайлашы. Ол жақта жоқ, Әлихан мына жақтарға бара алмайды. Мына жақта енді тізеден қар болып отыр, мына жақтарға бара алмайды ол. Саған қайда кетті? Әлихан! Әлихан, тығылма. Бізден тығылып далаға шығып кетпейтін шығар енді ол деп ойлап тұрмын, достар. Времянкаға кірген. Времянка ма? Времянканы көреміз ба? Жүр. Мә, времянканың өзі қорқынышты ғой, достар. Енді көріп, іздеп көрейік. Мә. Қорқып тұрмын. Әлихан кіре алмайды. Бәрібір қорқам. Көрейік та, кіріп көрейік та. Енді даланың бәрін көрдік, үйдің бәрін көрдік, іш жақта жоқ қой. Мына жаққа кірейік, достар. Мына жақтың бәрі сарайға ол кіруі мүмкін. Жүр, көрейік жақта. Жүр. Мына жақтарда ол тығылып бұл жаққа келуі мүмкін емес бар ғой оның ше, точно. Мына жақтарда. Білмеймін ғой, барлық жерді көріп, кейін жоқ деп хабарласамыз әкеңе. Ана жақты көрдік, мына жақты көрдік, жоқ деп ше. Сосын барып хабарласамыз. Немене қорқып тұрсың? Тығыл, тығыл, тығыл. Ана жақты көрейік. Ә, біреу, біреу шықты. Жүгір, жүгір, мына жақтан шықты біреу. Біреу шықты. О, жүгір, жүгір. Біреу шыққандай болды маған, Ақбота. Саған ше, кетіп бара жатып, бол. Бол енді, бол. Жүгір, жүгір. О, достар, жүгір, Ақбота, бол. Қаға, кім кетіп бара жатыр? Бол, тез. Тез, тез, сал. Давай, давай, давай. Шығып жатыр. Давай. Жылдамдат, жылдамдат. Соған мінді ма? Көрдің ба? Жүгір, жүгір. Жүгір артынан, жүгір. Бол тез. Ақбота, номерін жаттап ал. Кәні. Номерін жаттап алшы, Ақбота. Ой. Мә, Ақбота алыстап кетті ғой, бері кел. Бері кел. Ақбота, бері кел, алыстап кетті енді. Номерін жаттап алдың ба? Жүр, әкеңе звондаймыз. Шаршап қалдың ба мен де? Номерін көре алмадың ба? Номер жабық. Ана Жабық. неден ше? Номерін көре алмапты. Жүр, үйге кеттік, жүр. Біз үйге барамыз да, әкеңе звондаймыз. Бірінші әкеңе звондайық, одан кейін полицияларға звондаймыз. Жүр енді тез. Біз үлгере алмадық. Ешнәрсе. Әй, кім ол мынау? Бағана машина емес пе, Ақбота? Иә? Жүр. Ей, не болып қалды екен? Бұл пранк. Әлиханды қараңыздар, достар. Бұл сендерге пранк. Достар, қараңыздар, әпкесі мен ағасы бізге осындай пранк жасапты. Ал достар, бізде видео осындай болып шықты. Әлі мен қорқып тұрмын бар ғой. Бір жағынан қорықсам, бір жағынан пранк екеніне қуанып тұрмын. Кәдімгідей уайымдап кеткен едім. Достар, біз осы жерден видеоны аяқтаймыз. Видео сендерге ұнады деген ойдамыз. Егер сіздерге видео ұнаған болса, каналымызға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше. Сау болыңыз.